Ауған асуында ерліктің ерен үлгісін көрсетіп, қаза тапқан Жұмабай Әбілқасымовты еске алуға арналған шағын футболдан қалалық турнир өтті. Дәстүрлі доп додасы биыл 5-ші мәрте жалауын көтерді. Жұмабай Әбілқасымов 1963 жылы Сырдария ауданындағы 1-ші мамыр кеңшарында дүниеге келген. 1981 жылы Таспегөт кентіндегі нөмірі 11-ші қазақ орта мектебін үздік бітіріп шығады. Араға жыл салып 19 жасқа толған бозбала кеңес әскері қатарына шақыртылып, Ауғанстанға интернационалдық борышын өтеуге аттанады. Осылайша 1983 жылы 15 ақпанда арнайы тапсырманы орындау кезінде ерлікпен қаза тапты. Турнирде спортшылар мен марқұмның туыстары және қарулас достары ерлігімен ел жадында қалған батырдың рухына құран бағыштап, бір минут үнсіздікпен еске алды. Одан кейін есті естеліктермен бөлісті. Өмірлік аты қалсын деп істеліп жатқан іс-шаралар келешек ұрпаққа Әбілқасым Жұмабайдың кім екенін, осы елді мекенде тұрған үлкен батыр ағалары бар екенін ескере жүрсін деп жылда құран бағыштап осында кіші футболдан турнир өткізіп жүрміз. Құдай қаласа жалғасын табады деп ойлаймыз. Қатысып жатқан командаларға да көп-көп рахмет. Ауған жерінде қайтқанына өкініштіміз. Жұмабай жақсы жігіт тұғын. Ауған жерінде жүргенімізде бірге ауылға барған кезде бірге жүреміз. Тіршілігін алдын көп ойлайтын жігіт. Кеткен дегенше біраз көріп тұрдық, бірге жүріп тұрдық. Жатқан жері жайлы болсын. Дәстүрлі доп додасы алғаш рет 2019 жылы бастау алған. Жыл өткен сайын жарыстың ауқымы да кеңейіп келеді. Тартысты ойынға қала мектептерінен 7 команда 50-ге жуық спортшы қатысты. Футболды жанына серік еткен әуесқой аяқ топшылар ала доп бәсекесінде әдемі ойын өрнегін көрсетті. Жылдағы болып жатқан дәстүрлі ойын. Бұның мақсаты енді жастарымызды патриоттық сезімін арттырып, осындай батырларымызды елге таныту. Ер есімі ел есінде дегендей, осы жастарымыз, осындай батырларымызды біліп жүрсе деген мақсатта ойынды жалғастырып ойнап жатырмыз. Топтағы ойындардың барлығы тартысқа толы өтті. Жарыс нәтижесі бойынша үздік ойын өрнегін нөмірі 11-ші мектеп лицей құрама командасы көрсетіп, бірінші орынды жеңіп алды. Ал екінші орынды Таспегөт кенті әкімдігі командасы еншілесе, үздік үштікті нөмірі 257-ші мектебінің ұжымы түйіндеді. Жарыс соңында бірқатар ойыншы үздік шабуылшы, үздік ойыншы, үздік қақпашы номинациялармен марапатталып, естелік сыйлықтар табысталды. Дәулет Сағит, Санжар Мансұр, Еркебұлан Шәукенбаев, Қызылорда телеарнасы.